Биыл егіс науқанына екі есе көп қаражат бөлінді. Алайда агроөнеркәсіпке бөлінетін ақшаның 70% мемлекет қаржысы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жолдау аясында осы мәселеге тоқталды. Ол өз сөзінде бұл салаға коммерциялық банктердің қаражатын тарту қажеттігін айтты. Дихандарға өсімі аз несие беру үшін мемлекеттік қаржы институттарын субсидиялау шаралары қолға алынды. Банктерге қатысты осындай тәжірибе қолдану керек. Мұның барлығы шаруаларды айналымға қажетті қаражатпен шұғыл қамтамасыз етуге, несие алуды оңтайландыруға жол ашады, деді президент. Бөлінген қаражаттың бәрі тиімді жұмсалуға тиіс, алайда шындыққа жанаспайтын ақпарат беру, басқаша айтқанда мәліметтерді бұрмалау ауыл шаруашылығындағы шынайы ахуалды бағалауға кедергі келтіріп отыр. Арнайы комиссия 2 миллион ірі қара және 3 миллионнан астам уақмал санда бар, санатта жоқ екенін анықтады. Егін шаруашылығы саласында да осындай жайттар бар екені белгілі болды. Шын мәнінде мұның бәрі мемлекеттен субсидия алу үшін жасалған көзбояушылық. Ондай қылмыстық әрекеттерге тосқауыл қоюға жет, ал мұндай іспен айналысқан адамдарды жауапкершілікке тарту керек.